Ораза ұстаған жандарға оразаларыңыз қабыл болсын. Оразада тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын демекшімін. Қадір түні қалай өтті? Өзіңіз қандай да бір жеңілдікті, қандай да бір шынымен де армандарыңыздың, дұға тілектеріңіздің орындалатынын сезінгенде әдемі бір сезімде болдыңыздар ма? Раниш Ру. Рахмет. Жалпы, сіздердің мынандай ойларыңызды білгім келетті. Байлық, адамдардың байуы, адамдардың молшылықта өмір сүруі, содан кейін олардың қандай да бір дәулетінің артуы неге байланысты деп ойлайсыздар? Өз ойларыңызды бір білдіріңіздерші. Байлық туралы ойларыңызды білгім келеді. Неге адамдар бай болады? Неге кейбір адамдарда ештеңке жоқ, ал байлар байығанның үстіне байы береді, байы береді? Неге деп ойлайсыздар? Соның негізгі себебі не деп ойлайсыздар? Дұға тілектеріңіз қабыл болсын, дейді, әумин. Әрекетіне байланысты. Әрекетіне байланысты деп айтайын десең, қараңыздар, өмір бойы қиын жұмысты бүкіл денсаулығын беріп істеген адамдар баймайды. От зарплаты да зарплаты өмір сүреді, зато қиын жұмысты істеп, әрекеттеніп қиын жұмысты істейді, бүкіл денсаулығын құртады. Берген садақасына байланысты шығар, дейді. Садақаға байланысты. Несібе. Несібе Алла Тағаламыздың бәрімізге бірдей қылып береді, несібені. Несібені бәрімізге бірдей береді дегенді мен сіздерге бүйтіп түсіндіргім келеді. Мүмкіндік, өмірге келгенде бәрімізге мүмкіндікті бірдей береді. Просто сол мүмкіндікті бір адамдар көре алады, бір адамдар көре алмайды. Мысалы, роза гүлін бүйтіп көрсететін болсаң, бір адам айтады, бұл гүл ғой, дейді. Біреулер айтады, бұл шөп, дейді. Біреулер айтады, бұның түсі қызыл, дейді. Біреулер айтады, бұның иісі күшті, дейді. Ал біреулер айтады, бұның тікенегі бар, дейді. Роза гүлінің тікенегі бар ғой. Тура сол сияқты өмірге келген кезде мына өмірдің мүмкіндігін әркім өзінің көре алғанынша көреді. Садақадан, көп жақсылық жасағаннан, ашық мінезден, біліміне байланысты, дейді. Жаңағы садақа дегендеріңізге келсем, біліміне байланысты дегендеріңізге келсем, ашық мінезіне байланысты дегендеріңізге келсем, еңбекқорлық, жарайды, еңбекқорлық қажет, бірақ 100% еңбекқорлық емес, 100%-ға емес. Өйткені қанша еңбекқор болып, бір еңбектеніп, баймай өмірден кетіп жатқандар қаншама, бүкіл өмірін сарп етіп. Тәртібіне байланысты, тәртіп деген бұл мына жүйелілік, жоспар құра білу, уақытын үнемдеу деген мағынада айтып жатқан шығарсыз, иә? Жить гармонию с собой, дейді. Ол да бар. Бірақ тура менің білгім келіп тұрған нәрсені айтпай жатырсыздар да. Бір ең глобальный, ең маңызды бір нәрсе бар. Соны айтпай жатырсыздар. Айтып отырғандарыңыздың бәрімен келсем, соның бәрі керек. Адамдармен тіл табыса алу, еңбекқор болу, уақытты үнемдеу, тағы не айттыңыздар жаңа? Өзіңмен гармонияда өмір сүру, ниет деп жатырсыздар, е? Ол да білім деп жатырсыздар, ол да мінезі ашық болу керек деп жатырсыздар, ол да керек. Бірақ ең глобальный нәрсені айтпай отырсыздар. Ең глобальный нәрсе. Неужели? Ең глобальный. Жауапкершілік пен табандылық, мүмкіндікті пайдалану, женская энергия, жарайды, кешіре білу, изобильная болу, мүмкіндікті көру,
білім қызығы шығар дейді. Жоқ қыздар. Қараңыздар, айта берейін ондайы. Ниет, сіздер өздеріңіздің. Мен айта берейін, бірақ ең маңызды нәрсені айтпай отырсыздарды, мына айтып отырғандарыңыздың бәрімен келсем, ең маңызды дүние, мына әлемде ақша өте көп, байлығы өте көп. Неге ол біреуде бар да, біреуде жоқ? Себебі қыздарына таңда ерте тұру, еңбекқорлық, оның бәрі сіздердің бойларыңызда ең жоқ дегенде бір екеуі бар, иә? Дисциплина дейсіздер. Ең жоқ дегенде екеуі бар осы айтып жатқан нәрселеріңіздің. Арман дейсіздер, цель дейсіздер. Жоқ, мына адамның байуы тікелей адамның ақшаға деген қарым-қатынасында. Мен осы сұрақты сіздерге қоярдан бұрын мен бай адамдарды зерттедім. Бай адамдарды зерттеп, бүйтіп араласқан кезде бүйтіп қарайтын болсаң, олар бүйтіп айтады, «Мои денежки» деп прям еркелетеді, ақшасын еркелетеді. «Мои денежки» сөйлеген кейін ақшаға деген бір отношениесі, біз ақшадан қорқамыз ғой біз. Бітіп қалама деп қорқамыз. Ол ана бітіп қалама деп қорққаннан кейін ақшаның да психологиясы бар. Ақша өзінше болып шалқайып, тез-тез бітіп қалады, тез-тез біреу қарыз қойын алып кетеді де қайтармай қояды. Вот ақшадан дрожать еткен адамдарды, вот шынымен де ақша туралы не ойлайды, соны ақша қабылдайды, тура соның өмірінде ақша сондай бір әрекеттер жасайды да. Вот ақша бітіп қалады деп қорқамыз, иә? Бір жерге біреу қарыз сұрап жатса, біз ойлаймыз, ой, мынан деген берсем қайтармай қояр ма екен, қайтарама қайтармаймын, қайтем енді, сыйласып жүрген адам еді, бермесем ренжиді, берейін десем қайтармай қояма деп қорқам деп сөйтесіздер, ол обязательно вот ақшадан қорқуға болмайды. Ақшаны просто бізге қызмет ететін, бізге қызмет ететін материалдық құндылық деп қарап үйрену керек біріншіден. Одан кейін оны бітіп қалады деп вообще сол ойды мидан алып тастау керек қой, бітіп қалады деген. Бітіп қалады дейміз, экономит етеміз дейміз, сөйтеміз де деген. Мына ақшаны қолымызға ұстағаннан бұрын бір пәле болады. Даже кейбір адамдарда мынандай болады. Кейбір адамдар мына зарплатасын ала салады да, соны таратып ана қарызға беретін қарызға беріп, бірденке сатып алатын бірденке сатып алып, сөйтіп әйтеуір көзін құртып, қалтасы пустой болған кезде жан тыныштабатын адамдар болады. Қалтасында тұрса бір проблема сияқты оған, қалтасында тұрса бір жерін тесіп кететін сияқты, қалтасында тұрса соны біреуге алып кететін сияқты, прям деген ана базарға барып последний 5 теңгесі біткенге дейін жұмсап шығатын қыздар бар ғой. Последний 5 теңгесі біткенге дейін базардан шықпай, түгел жұмсап шыққаннан кейін уф дейтіндер бар. Ондай адамдарда ақша тұрмайды. Ақшаға кәдімгідей вот құрмет болу керек. Ақша сіздің ақшаға деген отношениеңіз сіздің қалтаңыздағы ақшаны көбейтеді. Ақшаға отношение. Түсіндіңіздер ме? Егер сіз ақшаны сондай мүмкіндік деп қабылдасаңыз, мысалы, адамдарда мынандай убеждениелер болады. Ақша құрсын, ақшалы адам, ақшасы көп адам бұзылады. 100 сомың болғанша 100 досың болсын. 100 сомың болса 100 досың и так болады ғой. Содан кейін ақша құрсын, ақшаның түбіне жетпейсің. Өмірі ақша жетпейді. Ақша судың, ой, қолдың кірі деген сондай неде пікірде жүрген адамдарға ақша бітпейді. Ақшаны ойбай экономит ету керек. Ой, мен осындай әңгімелерімді айтсам, маған YouTube каналға біреу жазып қойыпты ғой. Сол өзімізден экономит етпесең, балашаға не жейді, балашаға не ішеді деп. Вот экономия, ақшаға деген экономия, одан қорқу, дрожать ету, оның бәрі сіздің қалтаңыздағы ақшаны не қылмайды, көбейтпейді. Одан кейін наоборот мен сақтап жүрем дейді. Экономит етті деген осы екен деп өзіне қимай ұстап жүруге де болмайды. Ең бастысы ол ақша сізді рахаттандыруға келді ғой. Сізге рахат сыйлау керек. Сіздің тапқан ақшаңыздың, қыздар, сіздің тапқан ақшаңыздың 10% сіздің өзіңізге жұмсалып, өзіңізге рахат сыйлауға жұмсалмаса, онда ол ақша көбеймейді. Күйеулеріміздің де тапқан ақшасының ең жоқ дегенде 10% сізге, яғни бізге жұмсалуы керек. Бізге жұмсалмаса ол ақша көбеймейді. Одан көп ақша таппайды күйеулеріміз.
Ал біз керісінше қайтеміз, күйеу тауып келген ақшаны бірден жаңағы бала шағаның жағдайын жасаймыз, кредит төлейміз, продукт аламыз, өзімізді вообще ойламаймыз. 4-5 айда бір ойласақ, оған да рахмет, е. Неге менің услугама ақша төлегісі келмейді таныстарым? Сіздің ішкі жан дүниеңізде сол ақшаға деген кері пікір бар. Вот кейбір адамдар оп-оңай, мысалы, қымбатқа сатады бір нәрселерін, қымбатқа сатады, одан ала береді адамдар. Өйткен ол адамның ішкі жан дүниесінде сол ақшаны тартып тұратын магнит бар. Ал ақшаны тартып тұратын магнитпін деп аффирмация айтасыздар ғой. Мен ақшаның магнитімін деп аффирмация айтасыздар. Сол аффирмацияны негізгі түпкі тамырын екен түсінбейсіздер. Ақшаның магнитіне айналу үшін мына ішкі жан дүниеңіздегі ақшаға деген пікірді өзгерту керек. Ақша жаман, ақша адамды құртады, ақша өмірі жетпейді, ақша қолдың кірі деген сөздер мына жеріңізде установка болып тұрса, онда ешқашан да сіз ақшаға магнит бола алмайсыз. На беделді адамдарды зерттеген кезімде менің байқағаным, олар деген ақшаға кәдімгідей құрметпен қарайды. Біз дүкенге барсақ, берген сдачаны қалай болса мышып-мышып қалтамызға сала саламыз. Олай істеуге болмайды. Ақшаға деген құрмет болу керек. Одан кейін мысалы ұсақ тиындар болса, соны менсінбейміз. Жерде жатқан тиынды мысалы 5 теңге көрсеңіз көтермейсіздер. 5-6 теңге ғой деп. Конечно, ақшаңыз көбеймейді. 1 теңге болса да тауып алсаңыз, менің ақшам көбейіп жатыр деп оны алып қалтаңызға салыңыз. Кошелегіңіз болса, кошелегіңізге сыңғыр етіп ана ішіндегі тиындарға тегізіп, сыңғыр-сыңғыр еткізіп, кошелектің ішіне тастап жіберу керек. Менің ақшам көбейіп жатыр деп. Сдачаға тиындар берсе, қала берсін деп алғыларыңыз келмейді. Вот соны алып қуану керек, ақшаға қуану керек. Ақшаға деген отношение. Мысалы, сізге тойға қандай да бір той жасадыңыз, туған күн жасадыңыз, 5-6 мың теңге алып келді, мысалы. Ой, 5-6 мың теңге ма деп бітіп қарамай, ой, маған сыйлық ақша келіпті ғой деп. Сіз ана ол адаммен отношениеңіз емес, ана ақшаны көрген кезде сол ақшаға қуану керек. Сонда сізге сол ақша, мына қуанған ақшаңыз тағы да басқа бір жаққа сіз оны жұмсап жүрген кезде қайтадан сізге кеп алғысы келеді. Мысалы, үйге келген қонақты қуанып, барыңды беріп, сондай қабағыңды беріп, күтіп шығарып салсаң, сен үйіне келгісі келіп тұрады ғой. Тура, өзіміз де сөйтеміз ғой, бір бізді жақсы көріп, бізге деген сондай оң қабақ танытқан үйге қайта-қайта барғымыз келеді. Оң қабақ танытып сөйлескен подружкамызға қайта-қайта звондағымыз келеді. Дәл сол сияқты. Бір 5 мың теңге алсаң, соған тәуба деу керек, қуану керек. Одан кейін ақшаға қуану деген, ақшаға отношение деген. Мысалы, сізден бір қандай да бір қарыз алды, е, біреулер қарыз алды да, жылдап бермей, әйтеуір бір әкеп берді. Сол кезде деген, артыңнан сонша жүгірттің, қарыз ақша деген күліп кетіп, күңіреніп келеді деп ана адамға сонша сөз айтпай, өйткені ол ақша, ол адамға айтқан сөзіңізді ақша естиді. Ақша қабылдайды, ақшаның энергетикасы соны қабылдайды. Ой, жақсы болды ғой менің, менен алған ақшаңды қайтып әкелдің ба, менің ақшам өзіме қайтып келді ма деп қуанып қабылдау керек. Ал енді қандай да біреулер сіздің ақшаңызды, қарызыңызды қайтармай жүрсе, оған қайта-қайта звондап, ұрсысып, мына ақшаға байланысты ұрсыс шығаруға болмайды. 3 рет сұраңыз, 3 рет сұрағаннан кейін Аллаға салдым деңіз, иә? Аллаға салдым десеңіз, Алла Тағалам сол алып кеткен, адам алып кеткен ақшаңызды сізге басқа бір жағынан қайтарып береді. Біз өзіміз деген жылдар бойғы қарыздарымызды сұрап, іздеп жүреміз. Сам деле Алла Тағалам оны бізге деген баяғыда қайтарып тастағанын білмейміз. Баяғыда басқа бір жағыңыздан аяғасынан мүмкін сізге премия қып беріп тастады, аяғасынан мүмкін сіздің зарплатаңызды көтерді, аяғасынан мүмкін сізге бір жақын танысыңыз, туысыңыз, туған күніңізге қомақты ақша сыйлады. Аяғасынан басқа бір жерден сіз деген скидкамен, қымбат бір дүниені скидкамен бір сондай жеңілдікпен азақ ақшаға сатып алдыңыз. Бұның бәрі бекерден бекер болып жатқан дүние емес, оның барлығы Алла Тағаланың сізге мүмкіндіктерді алдыңызға әкеліп жатқанынан. Жалпы қарыз берген кезде мына нәрсені естен шығармау керек екен. Қарыз берген кезде, егер сол қарызды сізге қайтармай қойған кезде, сіздің ішіңіз ашымайтын ақшаны ғана қарызға беру керек.
Вот сол маған қайтармаса, мен соны деген спокойно жарет деп, жарет Алла Тағала маған басқа жағымнан қайтарады деп айта алатындай, сондай состояниеде болатындай ақшаны қарызға беру керек. Біз қарызға береміз, артынан деген аяғымыздан тозамыз, жылаймыз, еңіреміз, сөйтеміз де басқа ақша потоқ, біздің өзіміздің ақша потоғымызды басқа бізге келгелі тұрған ақшаның жолын жабамыз. Одан кейін, например, кошелекке салған кезде де ақшаны әдемілеп, өзінің ретімен, статусымен, қонақтарды отырғызған кезде жоғары қаратай үлкен адамды отырғызамыз ғой, сол сияқты кошелектің төріне қаратай үлкенін қойып, оң қойып, әдемілеп бүйтіп қойып үйрену керек. Мыжып-мыжып-мыжып қалтамызда, мыжып-мыжып әйтеуір бір жерде қалып қалған емес. Осы кейбір қыздар айтып жатады, мен деген кітаптың арасынан 5000 теңге тауып алдым, ана қыстық курткамның қалтасынан 3000 теңге тауып алдым деп сөйтіп айтып отырғанда мен таң қалам. Ақшаны өйтіп қалай болса солай тастауға болмайды. Анау без внимания бір сезон қыс бойы куртканың қалтасында жатқан ақша ол жалғызсырайды, сізге ренжиді. Екіншісі, осы сенің қолыңа келсем ба, сенің осы мен деген өстіп, без хозна, без внимания қалдырып кетеді екенсің деп жатады. Олай істеуге болмайды. Ақшаның өзінің тұратын жері бар. Бір. Одан кейін ақшаны қыздар, өздеріңіз жақсы білесіздер. Мысалы, Құран оқыған кезде біз дастарханға шелпек қоямыз, я, ас қоямыз. Кейбір қыздардың бір жаман привычкасы бар. Мына дастарханның астын көтереді де, ақшаны сол жерге сала салады. Олай істеуге болмайды. Өйткені біздің дастарханымыз, мына нан қоятын дастарханымыз бізді осы өмір мен ана өмірді байланыстыратын екінші орын. Бірінші орын мешіт болса, екінші орын үйдегі біздің дастарханымыз. Екі өмірді бір-бірімен байланыстыратын. Сондықтан ақшаның энергетикасын ана жақтағы өмірмен араластырмас үшін ақшаны дастарханның астына, дастарханның үстіне қоюға болмайды. Дастарханның астына бүйтіп тығып жіберетіндеріңіз бар ғой. Солай істеуге болмайды. Одан кейін қолыңызда қанша ақша бар, вот мысалы зарплаталарыңыз түседі, иә? Зарплаталарыңыз түседі. Айналайындар, бір күн үйге келіп қондырыңыздаршы. Бір күн үйге келіп қондырыңыздар, сол жерде тез-тез-тез-тез тарату жібермей. Бір күн тіпті тек ана зарплатаңызды, бір күн ана банкоматта жатқаннан көріп, оны шығарып алып, үйге келіп қондырыңыздар. На черный день деп тық болған, на черный день деп вообще тықпаңыздар. Жақсылыққа деп тығыңыздар. Жақсылыққа деп үнемдеңіздер. На черный день десеңіз, вот атының өзі қандай жаман, на черный день деген. Атының өзі қандай жаман, ондай вообще айтпаңыздар. Енді зарплатаңыз алған кезде бір күн үйге кеп қондырыңыздар. Қондырған кезде не үшін қондырасыздар? Бірінші, үйге көп ақша қолыңызға түскенде үйге келген кезде қондырғандағы негізгі мақсатыңыз, сіз оны деген санау керек қыздар. Санау керек. Санаған кезде, мысалы, қолыңызда 100 мың ақша бар болса, немесе 70 мың ақша бар болса, 70 деп біз санаймыз да, кошелекке сала саламыз, иә? Олай істемеңіз. Егер сіз қолыңызда миллион болғанын қаласаңыз, жаңағы 70 мың ақшаңызды қайта, мысалы 70 мың бітті ғой ақша, иә? Енді оны қолыңызға қайтадан аласыз да, сол қолыңызға қайтадан аласыз да, ары қарай 80, 90, 100, 110 деп миллионға дейін жеткізесіздер. Сонда миллионға дейін ақшаны санап көрген кезде, мына подсознаниеміз миллион теңгені санауға болатынын, миллион теңгені қолымызға ұстауға болатынын қабылдайды. Кәдімгідей программа қып қабылдайды. Одан кейін көп қыздар мысалы банкте жұмыс істейді, көп қыздар дүкенде жұмыс істейді, көп қыздар хозяиндарының ақшасын санайды, көп қыздар бухгалтер, шіркін-ай осы менің ақшам болса деп мұңайып отырып санайды. Вообще қолыңызда қомақты ақша да, сіздік емес болса да, енеңіздікі болса да, атаңыздікі болса да, бастығыңыздікі, банктікі болса да, қандай да бір дүкендікі болса да, соны өзіңнің ақшаң сияқты. Рахаттай менің ақшам қандай көп деп қуанып отырып, ана оны санаған кезде өз ақшаң сияқты қуанып отырып санау керек. Сонда сол санаған ақшаларыңыз сізді іздеп келіп табады, сізді табады. Ана жақсы көрген адамды іздеп жүреді, ақша жақсы көрген адамға қайтып келеді. Одан кейін мына біреуге біреудің қарызын берген кезде бір бергіміз келмей жынданамыз, ол бергіміз келмей. Бірақ сол кезде деген негативпен емес, ана қарызды беріп жатқан кезде хорошо, что
ақша қайтасың. Қаршы ұшты, мен де сен барсың. Осы қиналған кезде қарзымдан құтылдырасың. Қиналған кезде продуктымды сатып алам сенің арқаңда. Қиналған кезде өзіме керек кезде киімдерді сатып алам. Квартплатаны төлеймін, кредитті төлеймін. Қаршы ұшты, сен менде барсың деп ақшаға прямо сөйтіп сөйлеу керек. Туй деп жынданып, прямо ұнатпай, оның кеткенін ұнатпай, қағынып, жылынып беретін болсаңыз, ол ақша сізге қайтып келмейді. Елу мыңнан аспаса да, вот елу мың ғой иә зарплатаңыз, елу мыңды шығардыңыз, санадыңыз, одан кейін нетіңіз түгелдей ары қаратай қайтадан мына оң қолыңызға алып санадыңыз ғой, оны қайтадан сол қолға ауыстырасыз да қайтадан 60, 70, 80, 90, 100 бітті ғой иә, қайтадан мына қолыңызға қоясыз да қайтадан ары қарай 110, 120, 130, 140 деп миллионға жеткізіңіз. Миллионға жеткізуге қыздар, мен ұмытып қалдым, мен кәдімгідей минутпен есептеп көргем, 5 мыңдыққа где-то бір 24 минут па сондай кетеді, 10 мыңдыққа 14 минут па сондай ғана уақыт кетеді миллионды санап шығуға. Ал біз соны бір ауыр жұмыс сияқты көреміз да, оны жасамаймыз да ғой. Вообще бұл керемет техника қыздар, миллионға дейін санаңыздар. Мен сіздерге білесіздер ма, мына Дәулет ханым марафонында сатып жүрген техникамды қазір тікелей эфирде тегін айтып отырмын. Дәулет ханым марафонында керемет неше түрлі техникаларды айтамын. Ал бірақ Дәулет ханым марафонына қатысу үшін мына ақшаға деген отношениеңізді өзгерту үшін бірінші өзіңізбен жұмыс жасау керек. Өзіңіздің ішкі жан дүниеңіздегі негативтер, ішкі жан дүниеңіздегі блоктар дан арылу керек. Ішкі жан дүниедегі негативтен, блоктан, мына армандарыңызға жетелейтін нақты жолдарды көрсететін, мына үшінші көзіңізді ашатын марафоным қыздар бүгін басталып жатыр. Әлі де кеш емес, әлі тіркеліп үлгересіздер. Сен білмеген құпия марафоны. Вообще мына сен білмеген құпия марафонының басталғанына өзі қанша уақыт болды? Где-то бір 2 ай ғана болды ғой. 2 айдың ішінде бұлай нәтижесі, керемет нәтижелер өте көп. Енді бір жылдан кейін бұның нәтижесі вообще күшті болады. Үй алатындар үй алады, машина алатындар машина алады, арманына түгел полностью армандарына жететін болады. Мына 2 айдың ішіндегі болып жатқан нәтиженің өзі керемет. Вот армандарыңызға жету үшін, вот ішкі жан дүниелеріңізде разборка жасау үшін, ішкі жан дүниелеріңізде тазалық жұмыстарын, вот мына үйді бір жинап шыққан кезде бір рахаттанып сыртынан қарап тұрасыз ғой, дәл солай өзіңізге сыртыңызда ғана рахаттанып, вот арманына жетпей қоймайды мына қыз деп қарап тұру үшін сен білмеген құпия марафонына жазылыңыздар. Парақшамда мен көмекшімнің нөмірі бар қыздар, бүгін ғана басталды, жаңа біз сағат 9:00-да бірінші тапсырманы жібердік. Ол тапсырмалар сіздерде мәңгілікке қалады. Мен көмекшімнің нөмірін жазып жіберіңіздерші қыздар, 8 778 934 9008. Подтверждениелер супер болып жатыр, техникаларыңыз супер, Алла сізге разы болсын жаным. Сол бұл сен білмеген құпия марафонына қатысу арқылы сіздер тегін сыйлық аласыздар ғой, тегін сыйлық, судай тегін. Мен өзімнің жаңағы ең қымбат керемет сабағымды сіздерге тегін беремін. Ақша блогын шешу сабағы сіздерге тегін беріледі. Одан кейін мына сен білмеген құпия марафонынан кейінгі болатын марафонға скидка аласыздар. Қанша осы марафонға қатысқым келіп еді дейді. Қандай да бір ішіңізде бір нәрсе дайын болмай тұр ғой. Мына қатысқым келіп еді, зарплата түспеді, жетпейді ғой ақша деу, мысалы сіздің арманыңыздан еш нәрсе артық емес. Сіздің арманыңыз, сіздің болашағыңыздан еш нәрсе артық емес. Ақша ол сізге қызмет ету үшін келу керек сіздің өміріңізге. Білесіздер ма, мен өзімнің осы қазіргі өзім құралай болып отырғанымның негізгі себебі, мен ешқашан білімімнен ақша аямағанмын. Қалтамда ақша жоқ болса да, осы ЖМП-ға келіп психологияны оқып жүрген кезде мен деген таксистерге қарызға мініп келетінмін Алматыға дейін. Мені қарызға апарып әкеліп тұрыңызшы, сабағым болып жатыр еді, ақшам болған кезде мен сізге төлеймін деп прям қарызға әйтеуір жерден шықсам да табатынмын, әйтпесе қарызға солай келетінмін. Өткенде бір нелерімізбен кездестім, группаластарыммен. Сонда сол қыздар айтады, құрға сен сол кезде қарызға келдім деуші едің, зато соның жемісін жеп жатырсың. Біз деген дипломымыз қалтамызда, біз сен сияқты мынандай знаменитый психолог болып кеткен жоқпыз дейді да. Вот шынымен де әгі аш кезде жеген құйқаның дәмі ауыздан кетпейді дейді ғой. Шынымен сізге керек болса, шынымен сіз білімге аш болсаңыз, шынымен сіз ақшаңыздың көбейген қаласаңыз, шынымен жан дүниеңізде қандай да бір порядок орнатқыңыз келсе, армандарыңыздың орындалғанын шынымен
шынымен қаласаңыз, шынымен соған аш болып отырсаңыз, сіз любой жерден вот выход табасыз. Выход табасыз. Одан кейін қыздар, ақшаны никогда өзіңіз тапқан ақшаны өзіңізден аямаңыз. Өткенде YouTube-та тапқан ақшаға хотя бы мороженое алып же деп айтсам, маған мынандай қып адамдар сапшен жазып қойған ғой. Сол отырақ мороженое жеп, балачаға не жейді деп. Сонда сіз өзіңізге тапқан ақшаңызды, бір мороженое келетін ақшаңызды өзіңізге қимасаңыз, қалай Алла Тағалам сізге байлық қияды? Қалай Вселенная сізге байлық қияды? Вот бай болғыңыз келсе, өзіңізге қандай да бір вот тапқан ақшаңыздың қандай да бір бөлігі өзіңізге жұмсалуы керек. Біз ана бала шаға дейміз, бай дейміз, кредит дейміз, квартплата дейміз, өзімізді ұмыттып соның барлық проблеманы шешеміз. Содан кейін бір күні, күндердің күнінде сөйтіп жүрген адамдарыңыз сізді ескермей, сіздің туған күніңізге қандай да бір подарки беру керек екен. Өзінің қолына ақша түскен кезде сол ақшаға бір кішкентай болса да, бір шоколад болса да сізге көтеріп келу керек екенін білмей жатса ренжисіздер. Оған кім кінәлі? Өзіңіз кінәлісіз. Өмір бойы өзіңізге экономит еткеніңізді көрген балашағаңыз, келініңіз, байыңыз сізге экономит етіп жүре береді. На, еркектер әсіресе күйеулеріңіз, инвесторлар ғой. Мен ылғида айтам, инвесторлар, күйеулер инвесторлар. Инвесторлар не істейді? Инвестиция қай жерге ақша, инвестиция қай жерге құйылып атыр, қандай фирмаға инвестиция құйылып атыр, сол жерге ғана құяды. Егер сіз өзіңіздің тапқаныңыздан қандай да бір часын өзіңізге құйсаңыз, олар да ойлана бастайды. А, мынаған мынаны әкелу керек екен ғой. Мынаған мынандай подарки керек екен ғой. Мынау деген мынандай гүл әкесең қуанады екен ғой деп. Гүл әкесе біз қуанбаймыз ғой. Ертең солып қалады, бұны неменеге әкелдің, одан да нан әкемедің ба дейміз ғой. Вот содан кейін ренжіп отырамыз, туған күнде бір гүл беруді білмейді деп. Өзіміз сөйтіп аламыз да, содан кейін ренжиміз. Сізге бір қандай да бір қымбат бір нәрсе әперейін десе, ей, қояры. Болды, қоя сал. Ана бала шағаны үйтейік, ананы сөйтейік, кредитті төлейік, ана квартплатаны төлейік, бітейік, сөйтейік дейміз де, олардың желаниясын қайтарып жібереміз, содан кейін өмірі мені ескермейді деп ренжіп отырамыз. Өзіміз соған бітіп итермелейміз. Бұл кішкентай дүние, даже вот бір 100 теңгенің помадасын алып келсе де күйеуіңізге қуаныңыз. Жаным, сен болмасаң маған кім подарка жасайды деп. Балаңыз даладан анандай адуванчик бар ғой. Адуванчикті бүйтіп жылып алып, үйге алып келсе, мынаны састық немене үйге алып келгенсің деп айтасыздар ғой балаларыңызға. Жаным, маған гүл алып келгенсің ба деп қуаныңыз. Вот мама деп алып келген кезде. Бір титтей дүниені адам қуанып қабылдаған кезде, вот Алла Тағалам, ой, мынау титтей дүниеге сонша қуанған несі, мен оған көп берейінші деп көп береді. Дәл солай еркектер де солай. Титтей дүниеге сонша қуандығы, мен бұған бұдан да көбін әкеп беремін деп. Өздеріңіз білесіздер ғой, мен Инстаграмнан бір видео көріп едім. Күйеуі ненің үйдің жарығын, лампочкасын ауыстырады да. Сөнген жарықты ауыстырып болса, әйел жатып кеп мақтайды ғой. Жаным, менің байым деген керемет ғой, ана лампочканы ауыстырып қойған қарыш. Бұдан артық ешкім ауыстырамайды ғой десе, ана өзінше болып далаға шығып бара жатады ғой. Ей, қайда кеттің десе, монша салам деп. Бұл титтей дүниесіне қуаныңыздар, сізге деген бүкіл әлемді әкеліп аяғыңыздың астына тастайды. Біз қуанбаймыз ғой, ақшаға байланысты, әсіресе ақшаға байланысты. Күйеулеріңіз деген 200 теңге келсе де, мына еркектің тапқанының берекесі бар деуші еді Алла, рахмет деп прям секіріп тұрып қаныңыз, ертең 2000 алып келеді, оның арғы күні 20000 алып келеді, оның арғы күні 200000 келеді. Менің өз басымнан өткен практика қыздар, сработает. Вот вообще жұмыс істемейтін күйеулер, жұмыс істемейтін әйелдер осыны істеңіздерші. Бір 200 теңге тауып сізге мә деген кезде қуанып секіріп кетіңізші. Ой, балапандар, папаң ақша келді, жүріңдер, мен сендерге мороженое алып беремін деп қуаныңызшы. Ертең одан да көп әкелуге тырысады. Ой, сенің папаң бізді бағып жатыр ғой, сенің папаң тауып келген ақшаға деген алған продукты тегі бітпейді, берекесі бар деген осы ғой деп. Шынымен де қыздар, еркектің тапқанында береке бар. Сен білмеген құпия марафоны қашан болады дейді Эльмира. Бүгін кешкісін басталды. Әлі де тіркеле аласыздар. Менің көмекшіме хабарласыңыздар. Міне, мен Елена, рахмет. Менің көмекшім номерін жазып бердіңіз. Мен көмекшім номерін астына прикрепить етіп қойдым. Скрин жасап алыңыздар. 8778-934-9008. Скрин жасап алып, WhatsApp-қа жазыңыздар. Енді бұл марафонның ерекшелігі не?
Инстаграмда өтпейді, 24 сағаттан кейін өшіп қалады деген проблема жоқ. Бүкіл тапсырмаларды, бүкіл өздеріңізбен жұмыс істейтін жұмыстың барлығын сіздерге сол WhatsApp желісінде өздеріңізде қалады. Қалаған уақыттарыңызда көресіздер. Ой, күнде кешкісін сағат 9-да мен көре алмаймын деген әңгіме жоқ. Күнде кешкі сағат 9-да тапсырма жіберіледі. Ертесі күні кешке жақынға дейін. Негізінде бұл тапсырма, бұл марафон 21 күнге арналған. Бір тапсырманы орындауға 3 күн уақыт беріледі. Бұқты, барақты, бірінің артынан бірі үлгір алмай қалам деген әңгіме жоқ. Жұмыста болып қалдым, той болып қалды, құдалық болып қалды, анау болып қалды, мынау болып қалды деген әңгіме жоқ. Бір тапсырма 3 күнге беріледі. Бірақ ол тапсырма кәдімгідей глобальный тапсырма болады. 3 күн бойы оны орындайсыздар, 4-ші күні сізге келесі тапсырма жіберіледі. Сіздердің WhatsApp желілеріңізде ол тапсырмалардың бәрі сізде мәңгілікке қалады. Алғашқы кезде біз 10 арманмен жұмыс жасаймыз. 10 арман. 10 арманыңызбен формулировка жасаймыз. 10 арманыңызбен жұмыс жасатамыз. 10 арманға деген қорқыныштарды жеңуді үйретеміз. 10 арман, 10 арман, оның альтернативный версияларын үйретеміз қыздар. Альтернатив деген не? Альтернатив мысалы, сіз маған дейін 10 арман жазасыз да, одан кейін марафон барысында сіздің сол 10 арманыңыз гүлденіп, ана мотивацияңыздың көтерілгені соншалық керемет болып айналып кетеді ғой. Мысалы, мен автомобиль алғым келет деген арман болатын болса, менің марафонма дейін сіз деген мүмкін ойлайсыз, ой бір 5 миллионның мүмкін бір 6 миллионның машинасы маған жетет деп ойлайсыз. Бірақ сіздің жан дүниеңіздің байығаны соншалық альтернативный арман жаз деген кезде, я в масле машина алам дейсіз. Вот оның қалай орындалатыны, оның қалай сізге келетіні, ол деген бір Алланың қолындағы, бір Алланың проблемасы қыздар. Ең бастысы біздің өзімізге деген отношениеміз, ақшаға, байлыққа, сонда раскошқа деген отношениемізді өзгерту. Жаңа біреу жазды ғой, неге менің саудам жүрмейді деп. Өздеріңіз қараңыздаршы. Ол өзіңіздің ішкі жан дүниеңізде. Сіз ақшаға деген отношениеңіз дұрыс емес. Сол үшін сол отношениеңіздің, сіздің сол отношениеңіз айналаңыздағы адамдарға энергетически ойрығында беріліп тұрады. Содан кейін адамдар сізге сенбейді, алмайды. Сіз байлық адамның жүрегінде. Жүрегің қаншалықты бай, бай сізді соншалықтыға бағалайды. Мысалы, российский тренерлары, біз мына Қазақстанның психологтары да бедный мышлениедегі адамдарымыз негізі бар ғой. Халқым, халқым дейміз да, бір 9-ақ мыңға, бір 10-ақ мыңға сабақтарымыз сатамыз. Мына российский, зөнген европейский нелер психологтардан 10 мың теңгеге сабақ сатып ала алмайсың. Вообще олардан чек-листтарын мен тегін таратамын ғой. Чек-листтің өзін, медитациясының өзін 10 мың теңгеге сатып ала алмайсың. Олардың самооценкасы, ақшаға деген отношениелері өте жоғары. Бір-бір түкке болмайтын бір аудиомен жазылған бір неменесін мен деген 100 мыңға, 200 мыңға сатып алып тыңдаймын ғой. Сол алған білімімнің қаймағын сіздерге беріп отырмын. Жалпы, кстати, мына сен білмеген құпия марафоны беделді адамдарға коучинг ретінде жүргізіп жүрген білімім менің. Әншілерге, жаңа танымал адамдарға коучинг қып жүргізіп жүрген, миллионға жүргізіп жүргенімді сіздерге небәрі 9700-ге марафон қып жүргізіп беріп отырмын. Вообще керемет мүмкіндік. Бұндай мүмкіндік, мына жерде мен 400 адам тыңдап отырмын, 404 адам, қандай счастливое число. Осыны тыңдап отырсыз ба, значит, Алланың сізге жіберген мүмкіндігі. Сол менің айтқан 90 ауыз сөзімнен, сол сен білмеген құпия марафонындағы 90 ауыз сөзім, 21 күнгі 90 ауыз сөзімнің бір сөз бітіп, миыңызда мынандай шылчок жасаса, миыңызда бітіп, қырт дегізіп, ана сана сезіміңізді деген бір жақсы жағына, байлық жағына бітіп, бұрып жіберетін болса, менің арманым жоқ қыздар. 90 ауыз сөздің толықтай бір сөзі. Өзім үшін деп тығып қойған ақшаны басқа нәрсеге кетіп қалады. Әттең не қып өзіме жаратпадым деп өкініп қаламын. Тығып қойған ақша вообще ақшаны тығып қою дегенді мен түсінбеймін. Тығып қою деген бір қалай ақшаға деген бір ана еркектердің любовницасына деген отношениесі сияқты. Любовницаны деген тығып қояды, ешкімге көрсетпейді, оның не бір қадірі жоқ. Ақшаны тықпаңыздар, вот өзіңіз өзіңіздің тапқан дүниеңіз оны кімнен тығасыз? Вообще күйеуден ақша тықпаңыздар қыздар. Күйеудің тапқанын және өзіңнің тапқаныңды мындай открытость, сондай бір прозрачность болмаса, ондай жерге байлық келмейді.
тығып қою дегенді мен түсінбеймін. Бірақ еркек адам бір нәрсені білу керек. Әйелдің тапқанына көзін сатпау керек еркек. Маған мынандай сұрақтар көп келеді. Кім? Ақшаны кім ұстау керек деген. Ақшаны еркек ұстау керек. Мысалы, әйел де ақша табады, күйеу де ақша табады, иә? Ақшаны еркек ұстау керек. Мысалы, сіз, мен әйел болсам, иә, менің тапқан ақшамның 50% отбасымның керек жарағына жұмсалуы керек. 50%. Енді сол 50% ақшаны сіз еркегіңіз ұстау үшін соған 50% ақшаны беруіңізге болады. Ал қалғанын өзіңіздің садақаңыз бар, өзіңізге жұмсайтыныңыз бар, біліміңіз бар. Сондай-сондай жақтарына оны қалай процентный ставкамен қалай жұмсау керек екен, Дәулетті ханымды айтылады қыздар. Ақша мүмкіндік деп ойлаймын. Назгүлі, дұрыс. Ақшаны біз бір зат сияқты, оны бір великий бір нәрсе сияқты қарамауымыз керек. Ақша ол біздің мүмкіндігіміз. Мысалы, ақшаң бар болса, керемет көйлек ала аласың. Сізге мүмкіндік па? Мүмкіндік. Ол ақша бізге қызмет ету керек, біз ақшаға емес. Біз ақшаға қызмет етіп кетеміз ғой. Қараңдар қыздар, ақша жоқ болса, денсаулықты қалай нормада ұстайсыз, оның бәріне ақша керек. Аха. Осы керемет тақырып бар ғой, мына бар ғой, мен айтқым келетін ылғи да, бірақ эфирге шыққанда ұмытып кетуші едім. Қыздар, ақшасы көп адамдар ауырмайды. Редке ауырады. Ақшасы көп адамдардың ыңқылдап, сыңқылдап пансада жатқан көрдіңіздер ма? Вот ақшасы жоқ адамдар ауырады. Неге олардың ішкі жан дүниелерінде вот қиналыс, ішкі жан дүниелерінде қандай да бір негатив көп болады. Ақшаға деген бір раздражение, вот қолы жетпегеннен кейін ана қол жетпеген қыздар туралы жаман әңгіме айтады ғой жігіттер, сол сияқты. Ақшаға қол жетпегеннен кейін ақша туралы несі әңгімелері, пікірлері, көзқарастары дұрыс болмайды да. Вот ақшаң көп болса адамның несі энергетикасы жоғары болып жүреді. Ал энергетикасы жоғары адам ауырмайды. Анау пынау ауруға бой ұсынбайды. Редке ауырады ақшасы көп адамдар. Байқайсыздар ма мына неге больницаға барған кезде ана ауырып, сырқап, ана терапевттің алдында мына андай ұзын очередьте қандай адамдар тұрады? Сол жерде бай адамның тіреніп, алтынға малынып, бриллиантты бүйтіп тағынып алып тұрған әйелді көрдіңіздер ма? Сол ауру ана ненің алдында. Көрмейсіздер ғой. Ойланып көріңіздерші. Ақшаны түнде санаса бола ма? Болады. Одан кейін қыздар, бір нәрсені ұмытпаңыздар, айнаның алдында тұрып, біреуге ақша бермеңіздер. Энергетикаңыз кетіп қалады. Өйткені айна тылсым дүниемен байланыстыратын, білесіздер ғой. Айнаны мұсылман түн ішінде негізінде айна қыздар тылсым дүниемен байланыстырады. Айна егер сіздің ұйықтайтын бөлмеңізде болса, мүмкіндік болса оның бетін ұйықтайтын кезде жауып жату керек. Тылсым дүниемен байланыстырады. Сол үшін айнаның алдында ақша санауға, енді ақша санаған кезде, ешкім жоқ кезде күндіз санасаңыз, ол ақша көбейеді айнаның алдында тұрып санасаңыз. Бірақ айнаның алдында тұрып, біреуге беретін ақшаны санап, соны беруге болмайды. Көбінесе біздің тура есіктің алдында не тұрады ғой? Прихожкада айналар тұрады. Сол жерде бүйтіп санап-санап, біреуге беретінді өзімізше бүйтіп жерге тастап бердік деп, жерге сол айнаның алдына тастап бере саламыз, үйтуге болмайды. Құралай ханым, сізге рахмет. Осы ораза айында сізбен кездесіп, кәдімгідей ақпараттар алдық, өте маңызды дейді. Әлімбекова, рахмет жаным. Менің YouTube каналыма тіркеліңіздер. Қыздар, кім тіркелген жоқ? Әлі тіркелмейсіздер ме десем? YouTube каналыма тіркеліп қойыңыздар. Калиева Құралай десеңіздер шыға келем. Тіркеліп қойсаңыздар, сол жерде деген көп, өте көп. Менің негізгі мақсатым қыздар, қазақтың қыздары бақытты, бай, дәулетті, берекелі, молшылықта өмір сүрсе екен деген мақсат менікі. Күйеулеріңіз жоқ болса, ұлға айтыңыздар, иә?
марафонның бағасы 9700 теңге. 9700 деп қоюымның да өзінің себебі бар қыздар. Менен сұрамай ақ қойыңыздар, просто оны түсір деп те айтпаңыздар, бағасын көтермеймін де түсірмеймін де. Сіздердің армандарыңыз орындалу үшін, сіздерде трансформация болу үшін сол баға міндетті түрде керек. Құрылай әпке тықылдату техникасын айтып кетіңізші. Буташка, тықылдату техникасы, бұл жерде айта алмаймын ғой, себебі ол деген өте ұзақ. Оның нандай несі бар, тексті бар кәдімгідей. Оны Дәулетті ханым марафонында беріп жүрмін. Тексті бар, сол тексті жаттайсыздар. Жаттағаннан кейін барып, мына адамның нейрондары, мына санасындағы нейрондардың окончаниелері болады. Міне, мына жерден бастап, негізінде ол жерде қыздар тықылдату техникасы болды, ақша шақыруға байланысты техника. Мына жерден басталып, иә, міне нейрондардың окончаниесімен жұмыс жасаймыз. Осылар осы жерден басталып, міне мына жердегі нейрондар, мына жердегі нейрондар, мына жердегі окончаниелері, иә, мына жер, содан кейін мына жеріміз, одан кейін мына жеріміздегілермен жұмыс жасау арқылы ақша потогын ашамыз. Тықылдату техникасы өте сложный техника. Оны мына эфирде бүйтіп бұқты барақты айтқанмен түсінбей қаласыздар. Жоқ, мен услугамды алады да, бірақ ақшасын кейін берем дейді. Все, сонымен Алла, Аллах Акбар дейді. Боташқа қарыз бермеңіздер. Қарыз жылап, қуанып кетіп, жылап келетін білесіздер ғой. Вообще, қарызды жаңа түсіндірдім ғой. Қайтармай қойса, жүрегіңіз ауырмайтын нәрсе болса ғана беріңіз. Назгүлі, қалайсың жан? Көп бол сені көрмегелі. Ажап дейді. Мен қатысамын дейді, төменде көрсетілген номерге. Медитацияларыңыз мықты ғой дейді. Қыздар, мен бар ғой, білесіздер ма, сіздердің алдарыңызда мен деген прям признаюсь, жалқаумын ғой, жалқаумын. Менің қаншама медитацияларым мына вебинарларда, тікелей эфирлерде жасалынып, не YouTube-қа салынбайды, мына соткамның ішінде жүр, мына соткам бит жарылайын деп тұр, вообще память қалмаған ғой. Соның бәрін YouTube-қа салып қояйын десем, білмеймін, уақыт таппайын ба, әйтеуір. Бір жалқаумын ғой. Өзі осындай қасиетті адамдар, өзі деген шығармашыл қасиетті адамдар сондай қоғынбай болады. Бұл соны жүйеліп бейтіп салып қою барлықтарыңызға керемет бір пайдасын тигізетін еді. Бірақ арасында енді тіпті мынандай бір жалқау болсам да, әйтеуір арасында бір салып үлгерем. YouTube каналыма кіріңіздер. Мына неге Telegram каналыма қыздар, 1-2 күннің ішінде тегін медитациялар салам. Тегін. Елдер соны ақшаға сатып жүр ғой. Тегін медитациялар салам. Не Telegram каналыма обязательно тіркеліп алыңыздар. Алимбекова. После вашей консультации так приятно. Рахмет жаным. Честно, открыто жарату керек қой. Назгүл, дұрыс айтасың. А, жаңағы күйеуімнен ақша тығам дейтіндерге мен бір қызық, маған бір консультацияға келген бір әйел айтады да, күйеуім өзінің ақшасын өзі жұмсайды, мен өз ақшамды өзім жұмсаймын дейді. Масқара, бұл не деген сұмдық. Сөйтіп айтатын әйелдерді естіген кезде маған, білесіздер ма, не елестейді? Мына больницада бір палатада екі ауру жатады ғой. Біреуінің, әрқайсысының өзінің тумбочкасы болады, иә, әркімнің өзінің тумбочкасы болады. Ана елден келген нені әкелген, не деуші еді, ана тамақты, продуктыны әркім өзінің тумбочкасына қойып қойды да, өздері жеп отырады ғой. Бір үйде тұрып, жаңағы бір ұрпақ сүйіп отырып, как так можно олай өмір сүруге? Мен вообще түсінбеймін, олай өмір сүруге болмайды ғой. Ортақ ақша болу керек, мына отбасына жұмсайтын ортақ ақша. Ол еркектің де әйелдің де 50% ақшасы сол жерге нету керек. Ал енді еркектің бүкіл отбасын түгел обеспечить етуге шамасы келіп тұрса, әйелдер 50%-ын бермей ақ қойса болады. Ақшаны неге әйел ұстау керек? Әйел ұстау керек деген жоқпын, еркек ұстау керек дедім. Соңғы эфирларды қайдан көреміз дейді. Мен қыздар, знаменитый адамдар, бай адамдар вообще ауырмайды деп тұрған жоқпын. Ауырады, бірақ редко. Кешке дейін ана больницаның алдында айына 5 рет барып больницада жүретін адамдар, олар действительно
бедный мышлениедегі адамдар. Вот ренжісеңіздер де, ренжілмесеңіздер де сол. Вот богатый мышлениедегі адамдар ауырмайды. Ақша ұстай алмайтын еркектер де бар ғой. Я бар, өкінішке орай бар. Егер бір рет берген ақшаңызды дұрыстамаса, екі рет берген ақшаңыз дұрыстамаса, үш рет берген ақшаңыз дұрыстамаса, онда уже өзінен көрсін. Алла тағалам уже сізге намек беріп жатыр ғой, уже төртінші рет берсеңіз вообще оны жоққа жібереді. Айнаны өте жақсы көремін, неге екен? Айнаны бәріміз жақсы көреміз ғой, біз ең жаңағы біздің любимый нәрсеміз айна ғой әйелдердің. Түрің жаман деп айтпайды, бетіне қарап күлсең күледі, жыласаң бірге жылайды. Айнаны біз жақсы көреміз, бірақ оны бетін жауып қою керек. Неге? Қыздар білесіздер ғой өздеріңізде. Үйінде адамы қайтыс болған адамдар сразу айнаның бетін жапқызады ғой молдалар келіп. Бекер емес оның бәрі. Қыздар, ақша санаңыздар. Бүгін сіздерге тапсырма ақша санау. Содан кейін деген менің ана табысты леди марафонына қатысқан қыздар бар ма? Ақшаны бес сезім мүшесімен сезіну деген. Өше күшті. Оны сол табысты леди курсында сіздерге бес сезім мүшесі арқылы сезінуді табысты леди курсында айтып берем. Алла қаласа, осы сен білмеген құпиядан кейін ол басталады. Алланың жіберген ауруымен адамның бәрі ауырады. Бірақ ұсақ түйек, қыңқыл, сыңқыл, тыңқыл, өмір бітпейтін аурулармен энергетикасы төмен адамдар ауырады. Қандай адамның энергетикасы төмен адамның ақшасы аз болады? Аффирмацияны айнаға қарап айтам дұрыс па дұрыс? Сізді таба алмай жүрсем дейді. Қыздарына тікелей эфир сақталмай өзі бір сұмдық болды ғой. Біздің Инстаграмның несі статистикасы да түсіп кетті эфир сақталмағаннан кейін. Бұрын эфир сақталғанда барлық адамдар көретін да статистикамыз жоғары болатын, не? Мына коронавирустан қашан құтыламыз? Көңіл күй жоқ, ақша түгілі деніміз сау, тамағымыз тоқ болса ғой дейді. Қараңызшы, ақша түгілі деп, уже сіз ақшаға блок қойып отырсыз. Ақша емес па сіздің денсаулығыңыз бен тамағыңызды тоқтайтын? Ақшаңыз жоқ болса, тамақ сатып ала алмайсыз ғой. Ақша түгілі деп, ақшаны бейдіп, жеркенішпен айтпаңыз. Вообще айтпаңыз жеркенішпен. Бағанамда эфирдің басында айттым, ақша адамның отношениесіне байланысты көбейеді сол адамда. Қымбат масқара дейді. Сіздің арманыңыз сонда, сіздің арманыңыз қандай да бір ақшадан арзан болып тұр ғой сонда сіздің арманыңыз. 3000 теңгеге қатысам дегендеріңіз, пожалуйста, өздеріңізді қандай деңгейде бағалайсыздар, это не мои проблемы, өздеріңіз білесіздер. Мен ешқашан арзан дүниеге қатыспаймын, ешқашан скидкаға нәрсе алмаймын. Өзін сыйлайтын, шынымен байығысы келетін адам скидкадан нәрсе іздемейді. Айнаның алдында санасаңыз көп болады е. Өйткені айна оны разумна жат етеді. Көйлегіңіз әдемі дейді, рахмет қыздар. Офлайн семинар қашан болады? Мына карантин бітсін қыздар. Мен офлайн семинарларын тегін өткізем білесіздер ғой қала-қалаларда. Телеграм каналды Инстаграмға неге? Историяға саламыз, сол жерден тіркелесіздер. 2-3 күнде дайындап жатырмын медитацияларды сол телеграмға
салатын болам, тегін, судай тегін. Қыздар, осы деген сіздерге бір подсказка берейін ба? Мен мысалы 9700 дедім, өздеріңіз мысалы бір үйде екі абысын, соны екіге бөліп қатысып қайта деген бір-біріңізбен не ой алмасасыздар, жақсы емес па? Сөйтпейсіздер ма? Әйел ұстау керек ақшаны дейді. Жоқ, еркек ұстау керек. Еркек ұстай алмасаған әйел ұстау керек. Айнаны түнде неге жауып қояды? Тылсым дүниемен байланыстыратын айна. Мына киноларда өздеріңіз білесіздер ғой, қыздар. Сіздерді қорқытпай ақ қояйыншы, бірақ бұл айнаның алдында ақша бермеңіз, соны біліңіз. Жатын бөлмеңіздегі айнаның бетін жауып қойыңыз ұйықтаған кезде. Соны біліңіз. Одан кейін қыздар, ұйықтаған кезде ұйқыларыңыз қандай жаман боласыздар ғой, иә. Жатын бөлмені айтып енді бір темадан бір темаға ауысып кеткеніме ренжімеңіздер. Мына жатын бөлмеде ұйқыларыңыз қандай бір өзіңіз бір жаман сезініп жүрсеңіз, жатын бөлмеде ескі кітап тұрмау керек. Мына ескі кітаптың ішінде ескі энергетика болады. Ескі кітаптарды біз бітеміз ғой, ана төсектің астындағы шкаф сияқтысы болады ғой, соған керек емес дүниенің бәрін тығып тастаймыз да үстінде өзіміз жатамыз. Қайтып как принцесса ұйықтайсыздар ол жерде. Вообще төсектің астына ештеңке қоймаңыздар. Ескі аяқ киім, ескі кітап, анау шкафқа сыймай қалған ыдыс аяқтар төсектің астына қоймаңыздар қыздар. Бұл ұйқыңыздың бәрін сол құртады. Бір, екінші, төсекте ұйқының энергетикасы болады. Тіпті ғалымдар зерттепті, енді айтсам мына қуып кетті дейтін шығарсыздар. Ғалымдар зерттепті, мына ұйқының клеші болады екен. Ұйқының клеші. Мына төсекте ұйықтай бересің, енді ұйқының клеші болады. Сол біз деген бұрын қайтушы еді мамаларымыз. Шатырлатып, пастельдерді жуып, далаға жайып, оны деген үтікпен бұжылдатып тұрып үтіктеуші еді ғой. Қазір кезде үтікпен үтіктейтіндер аз ғой, кемде кем. Аз, иә? Вот үтікпен үтіктейсіздер ма? Шындарыңызды айтыңыздар, жазыңыздаршы. Үтікпен үтіктемейсіздер ғой. Вот ұйқыңыз қанбай, мең-зең болып жүрсеңіз, пастельдеріңіздің бәрін шатырлатып жуыңыз да, обязательно үтікпен бәрін бір-бір басып шығыңызшы. Ана ұйқының клеші ғалымдар зерттеген, мен айтып отырған жоқпын. Сол үтікпен үтіктеген кезде кетеді. Ұйқыңыз қанат. Ана үйде айна ашық тұрма, жататын бөлмеде айнаның бет ашық болмау керек. Одан кейін андай қайтыс болған адамдардың суреті болмау керек. Қайтыс болмаған адамдардың суреті мына неде бөлмеде болатын болса қыздар, ол қайтыс болып кеткен біздің ең жақындарымыз ғой, енді ең жақын адамыңның суретін қоясың ғой, олардан емес жаманшылық. Олардың көздері бар ғой, ана шыдан келетін нәрсе соның көзіне қонып алады екен, қайтыс болған адамдардың суретінің көзіне қонып алады екен. Сонда бүйтіп кейде бір болады ғой, бір жағдайлар, бүйтіп ана суретке қарасаң бүйтіп қорқып кетесің ғой. Бұрын мен папа ана неде қонақ бөлмеде зал деуші едік қой, біз ауылдағы үйде қонақ бөлмеде папамның суреті ілініп тұратын, соның көзінен қорқатынмын. Бүйтіп маған қарап тұрған сияқты, тесіліп тұрған сияқты, сөйтіп қорқатынмын. Бірақ енді оны сол күйінше сол жерде тұрды ғой, тұрды. Кейін осы ересек өмірімде оқып жүріп мен соны нетім, оқыдым да. Вот мына чы деген нәрсе қайтыс болған адамдардың суретінің мына көзіне барып қонып алады екен. Ол енді тылсым дүние ғой, тылсым дүние. Сол үшін қыздар, жатын бөлмелеріңізде енді жақсы көріп ол суретті іліп қойсаңыз, жататын кезде оны бүйтіп төңкеріп бетін жауып қойыңыз. Мүмкін таңертеңгісін қайтып іліп қоясыз. Негізінде ең дұрысы қайтыс болып кеткен адамдардың суреттері архивте сақталып тұрғаны дұрыс. Неде шкафта, сандықта сөйтіп сақтап қойып, сағынған кезіңізде алып қарағаныңыз дұрыс. Олардың бетіп үнемі ілініп тұрғаны желательно қажет емес. Күйеу маған жаратуға мүлде ақша бермейді, әпер дегенімді әп бермейді, ал мен әр нәрсе жегім келеді, қалай ақша бергізе аламын айтыңызшы. Өзіңізбен жұмыс жасаңыз.
өзіңізбен айналысыңызшы. Вот сіз оған бір жалынышты, сіз оған бір не сияқты қып сөйтіп сұрайтын сияқтысыз. Вот өзіңізге, вот адамдар заботиться ету үшін адам өзімен заботиться ете бастауы керек. Бетіңізге маска жасаңыз. Ана сатып алуға ақшаңыз жоқ болса, холодильникте тұрған майонезден жасақ қойыңыз. Қазір өсті ғой, клубника бар, иә? Любой үйде қазір клубника бар, вишня бар. Менің клуб негізі клубника бетті күшті ағартады, білесіздер ма қыздар? Клубниканың ана неден базардан әкелген клубниканы деген жеп жатасыздар ғой, сол жегендеріңізден кішкене бір талын өзіңізге қиып, бетіп бетіңізге жағып қойсаңыз деген, мен бетімді клубника күшті ағартады, соның құрамында ағартатын свойства бар. Бетіңізге, шашыңызға күтім жасаңыз, әдемі үйде бар әдемі көйлегіңізді киіп жүре бастаңыз, сонда күйеуіңіздің сізге деген отношениесі өзгереді. Қыздар, ең бірінші өздеріңізден бастап, өздеріңіз өзгермесеңіздер ешкім келіп сіздің жағдайыңызды жасап бермейді. Ең жоқ дегенде бір мороженое сатып алып жеңізші. Ең жоқ дегенде бетіңізге маска жасаңыз, шашыңызды әдемілеп тараңыз, өзіңізге қараңыз, үйдегі бар ең әдемі көйлегіңізді киіп жүріңіз. Біз неге біреу үшін әдемі көйлек киюіміз керек? Неге біз үйде өзіміздің балаларымыз үшін, ата-енеміз үшін, өзіміздің байымыз үшін әдемі болып жүрмеске қыздар? Үйде дода-дода болып орамалды бүйтіп таға салып, әйтеуір әптер-тәптер болып шапқылап жүргеннен көрі әдемі болып жаңағы күнделікті жасап жүрген тірлігіңіз әдемі болып жасасаңыз, вообще ол үйдің атмосферасы, ол үйдің несі, климаты прям өзгеріп кетеді қыздар. Вот ертең жасап көріңіздерші. Бәсе, еште малы жоқ, ұйқы қанбайды. Вот ұйқыларыңыз қанбаса, соны жасаңыздар. Қыздар, рахат деді ғой ауылда деген, бүкіл көрпе жастықты далаға алып шығып жайып, сол көрпе жастыққа жатқан күні бір рахат болып жатқан. Қазір деген далаға алып шығып жайу деген жоқ қой. Көрпенің өзін стиралкаға сала саламыз, жастықты да стиралкаға сала саламыз. А, жастық демекші қыздар, ескі жастықты вообще ешкімге бермеңіздер. Ескі жастықты вообще ешкімге бермеңіздер, өртеп жіберіңіздер. Өртеп жіберіңіз. Қалада тұрсаңыз, ауылда тұратын туысыңыздың үйіне барған кезде ала барып, соның моншасына бірдеңкесіне прям өзіңіз жағып өртеп кетіңіз. Жастықты беруге болмайды. Бас киімді беруге болмайды, жастықты беруге болмайды. Неге дейсіздер ма? Мына сізден алған жастықты жаңағы ауруы бар, сондай ойы дұрыс емес, сондай адамдар жастанатын болса, сол энергетика, сол жастық арқылы сізге беріледі. Сіздің жастығыңыз ғой өйткені. Үтік дейміз дейді, мен үтік деймін, жоқ үтік демеймін дейді. Үтік дейміз күндемес енді дейді, қорқытыңызшы дейді. Қорпаңдар қыздар. Шкафқа салып қойға болады. Үйде ешкім жоқта қорқытыңызшы дейді. Даже ішкемін үтік деймін дейді. Шыны түсінген жоқпын дейді, шы деген шайтан қыздар. Енемен бірге тұрғым келмейді, қалай бөлек тұрам. Енеңіздің орнына өзіңізді қойыңызда, ұлыңыз өсті, келін әкелді, сол келінің сөйтіп ойлап жатыр, сен қандай жағдайда болар едің? Вот бір минутқа сөйтіп ойланып көрші. Вообще енемен бірге тұрғым келмейді деген әйелдерді вообще түсінбеймін қыздар бар ғой. Вот бесплатный нянька ғой, балаларына бесплатный нянька қарап береді. Ене үлкен адам деген қара құлпы үйіңе. Бір жаққа кетіп бара жатсаң, балаларыңды тастайсың да кете бересің. Неге сөйтесіңдер? Өздеріңізге пользаларыңызға пайдаланбайсыздар ма? Плюсін көрмейсіздер ма? Құралай ханым альбом жаз... Енді ол кісінің мен техникаларын білмеймін, бірақ мен өзім білетінімді айтып жатырмын. Менің оқырмандарым менің айтқанымды тыңдайды. Жалпы қайтыс болып кеткен адамның суретін даже мүрдеге қойғызбайды. Мүрдеге қойғызбайды. Ол ана жақта ол кісіге ауыр болады. Енді қайтыс болып кеткен адамды альбомға салып етіп жатсаңыздар, ана жақта ол кісілер қиналады. Ол зачем это надо, мен түсінбеймін. Үйіміз тар, бәрін төсектің астындағы жәшікке сап қоямыз. Жан, вот төсектің, именно төсектің астына салмаңыздаршы. Именно жататын бөлмеге тықпаңыздаршы бәрін. Тек қана таза дүниелер тұрсын, ыдысқа дейін салып қоятындарды көрдім ғой мен.
ыдысқа дейін төсектің астына салып қоятындарды көрдім. Ана ескі журнал дегеннің бәрін көзін құртыңыздар. Мына ескі дүниеден арылу, үйдегі жаңа энергияны кіргізбейтін, ақша потогын жауып тұратын дүниелерден құтылу техникасының бәрі сен білмеген құпия марафонында бар. Бүгін міне уже сол тапсырма берілді, 3 күнге берілді. Сіздерге сіздер жазылсаңыздар, уже бүгін тапсырмаларыңызды жіберіп береді. Мен өзіме жақсы қараймын, киініп жүремін, тап-таза болып, бірақ байым жақтырмайды, қартайғын келмейді деп, мені қартайта алмай жүр, неге олай екен? Самооценкасы төмен. Сіз әдемі болсаңыз, сіз жақсы болсаңыз, сізден айырылып қалам ба деп қорқады, самооценкасы төмен. Енді қараңызшы, сіз соның айтқаны бойынша қартайып, алма-жұлма болып жүріңізші. Онда вообще, фу деп сізді жақтырмай, менсінбей сөйтеді. Вообще, не сдавайтесь, қыздар. Өздеріңізге қараңыздар, ешқашан берілмеңіздер ештеңкеге. Алдыға қарай ұмтылыңыздар, жақсы өмірге ұмтылыңыздар, бай болуға ұмтылыңыздар, бақытты болуға ұмтылыңыздар. Байларыңызды ешкімге бермеуге ұмтылыңыздар. Ой, анау, мен көзіме шөп салып жүр, кете берсін соған демеңіздер. Ничего подобного, вообще, ажырамаңыздар байларыңыздан. Жабысып, бала тапқызды ма, сол баласын өзі тапқанса сізбен бірге жеткізсін. Ничего страшного. Вот кейбір еркектерде жауапкершілік жоқ, тастайды да кетеді, әйел байқұс қиналады. Ал сіздердің қиналғандарыңызды мен қаламаймын, сол үшін сіздерге ажыраспа деп айтам. Балалардың кимейтін бас киімін өртеп жіберіңіздер. Өзіме көңіл бөлгелі бір айналамда өзгерістер бола бастады, күшті екен. Қараңыздаршы, мен Шолпан айтып отырмын, живой пример сіздерге. Менің марафонымда да, эфирімде де айтатын әңгімем, бірінші өзіңе көңіл бөл. Өзіңе көңіл бөлу деген ол эгоизм емес. Эгоизммен шатастырмаңыздар. Эгоизм деген, анау менің жағдайымды жасап бермеді, мынау менің жағдайымды жасап берсін, анау істеп берсін, мынау істеп берсін деп көкпеттеніп көкірегін керіп отыру эгоизм деген. Эгоизм, сіз өзіңіз көзіңіз көңіліңізді бөлсеңіз, бетіңізді күткенде тұрған не бар? Зато кейін немереңіз болған кезде әдемі әже боласыз. Мектепке немереңізді ертіп барған кезде, ой, әжең жап-жас мамаң сияқты екен дегеннің өзі қандай керемет мотивация, қыздар. Мотивация алсаңыздаршы. Мен бұрын екі ұлым үшін өзіме керемет болып қарайтынмын, иә? Жаңа біреу айтты ғой, менің әдемілегеніме күйеуім керек емес деп. Мен күйеуім үшін, вот сөздің шыны керек, мен күйеуім үшін әдемі болып жүргенім оған деген екі қойын бір тиын оған керек те емес, ол оған мән де бермейді. Мен екі балам үшін әдемі болып жүретінмін. Енді қазір екі немерем үшін айтам. Мен әдемі болуым керекпін. Қасымға мектепке барған кезде, мен ертіп барған кезде, әжең сұп-сұлу жас екен деп айтса, мен қасымға соған қуанса деп, сондай мотивация, өздеріңізге сондай мотивация жасап алыңыздар. Важный нәрседен. Бала қарағысы келмесе қайтем дейді. Қарайды. Қыздар, қаратамайсыздар, просто қаратамайсыздар. Бұт әжеңе бар деп итере бермейсіздер ма? Сіз немереңіз жақсы көреді деп қарағысы келмейді деп өздеріңіз сол ана енеге жолатқыңыз келмейді, содан кейін сол передается енеңізге, одан кейін ол қарамай қалады, сен қарағысы келмейді деп өзіңізге удобство жасап аласыздар. Любой ситуациядан адам өзіне не выгода іздейді, любой ситуациядан. Енемді жек көрем, жаным. Сенің осы айтқан сөздерің кейін алдыңнан шығады ғой. Жек көрем деп айтпаңыздаршы, мен енемін өзім десем. Сізді тыңдасам ұйықтап қала берем дейді. Неге айтады екен? Қыздар, сен білмеген құпия марафоны басталды. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Өздеріңіз білесіздер, бұл марафонды мен әптен ай толған кезде, жаңа ай туылуына 3 күн қалған кезде бастаймын. Ылғи да өзінің сыры бар. Ай толған кезде бастайтын себебім, ай толғанда өміріміздегі, ішкі жан дүниеміздегі, үйіміздегі керек емес дүниелерден арылтқызам, ажыратқызам, содан кейін барып жаңа өмір бастауға жаңа программалар құрам, жаңа тапсырмалар берем.
Сен білмеген құпия марафонына тіркелу үшін төмендегі көрсетілген 8778-934-9018 номеріне WhatsApp-қа жазып тіркелесіздер. Эфирді сақтап қоймайсыз ба дейді. Енемен тұрып көріңдер дейді. Ойбай, ұлмекен жаным, жаным. Қыздар рахат емес па, ене деген бір наның болса да алып келеді сырттан. Балаңа деген қарап береді, тамақ жасап жатсаң бір жағынан шығады, түсінбеймін, енемен тұрып көр деп, вот, до того енені жек көру деген күйеуіңе деген құрметсіздік қой. Вот именно Алла Тағала сен күйеуіңді өмірге әкелерде сол адамдарды таңдады емес па, сонда Алланың таңдауына қарсы келесің ба? Алланың таңдауына. Вот ол баласын өсірді, түн ұйқысын төрт бөлді, емізді, осы халге жеткізді, сенің алақаныңа сенің байың мынау деп салып берді. Ондай адамды қалай жек көруге болады? Құдай сақтасын. Бүйтпеңдерші қыздар, жек көрмеңдер шенелеріңізді. Бас киім бермеңіздер қыздар. Мен енді өзімнің көзқарасыммен айтып жатырмын, жалпы қазақта сөз бар ғой, бас киім бермейді, бас кетеді деп айтады. Бүгін бірінші рет тыңдап отырмын, маған қатты ұнады айтқандарыңыз дейді. Рахмет қыздар. Жаңадан келген қыздар, парақшама қош келдіңіздер, барлықтарыңызды жақсы көрем. Өзімнің әйтеуір өзіме тышты 200,000 подписчигім бар. Барлығын жақсы көрем, туған сіңілім дейді, туған әпкем дейді жақсы көрем, шын айтам қыздар. Ана маған мені сеніп, менің айтқанымды орындап, өмірін өзгерткен, маған деген лю-лю-лю-лю деген махаббаттар бар қыздар, 200,000 болса да сол маған былай жетеді. Құралай ханым, сіз бір рет күйеуіңіздің аяғы сынды дедіңіз ғой, сол рас па? Рас қыздар. Апам үйде таяғын тастап кеткен тұғын, сол кісі қайтыс болғаннан соң мамам 10 жыл сосын жауырына аяғы сынды, сонда апамның таяғымен жүрді. Вообще ондай ауырған адамның таяғы, корсеті, анау несі, арбасы, для инвалидов арба бар ғой, сондайларды үйде вообще ұстамаңыздар. Ол адамның хозяйыны кеткеннен кейін ол хозяйын күтеді. Көзін құртыңыздар. Вот мына марафонда мен сондай жұмыстардың бәрін жасатқызам. Мына көп қып дәрі алып қоясыздар ауырған адамға, иә. Одан кейін ол адам қайтыс болып кетеді, ана дәріні қимай, көзін қимай қойып қоясыз. Сол дәріні ішетін адамды іздейді ол дәрі. Өзінің хозяйынын, мені ішетін адам келсе екен, адам ауырса екен, ішсе екен деп тұрады. Сол үшін ол дәріні вот ақшаға келді деп құймасаңыз, аптекаға апарыңыз, ана керек адамдарға тегін бере салыңызшы деп. Вообще үйде негізі керек емес дәріні, керек емес жаңағы корсеттерді, керек емес балдақтарды вообще ұстауға болмайды. Менің шашым бюра-бюра лев сияқты, маған ұнамайды, күйеуім маған ұнаса болды дейді. Сіз күйеуіңізге ұнап тұрсыз ғой, бірақ өзіңізге ұнамай тұрсыз, өзіңізді қабылдаңыз. Болмайды ол, оның аяғы жаман болады, ұнатпай жүргеніңіз. Қыздарым, де менің құлағым қалқан құлақ. Я люблю қалқан құлағымды. Бұл ешқандай да бұл комплекссіз, мен сіздерге көрсете аламын. Иә? Енді әрине жауып жүремін, кішкене ұнамайтыны рас қой, бірақ қалқан құлақ болса да жақсы көремін. Қараңыздар. Атам айтып отырады, жаман адамның жақсы жағын тауып ал деп, жақсы көр деп. Дұрыс айтады, атаңыз дұрыс айтады. Адам тек қана жамандықтан тұрмайды. Адам тек қана жақсылықтан тұрмайды. Плюсі де минусы да болады. Менің де минусым бар қыздар. Менің ашуланған кездерімді көрген жоқсыздар. Жаңағы келіндерімнің екі аяғын бір етке тығып жіберемін. Әркімнің минусы бар, плюсі бар. Минусын ғана көре бермей, плюсін көре білу керек. Сонда адам бір-бірімен жақсы өмір сүреді. Енем жоқ, қайнатаммен бірге тұрғым келмейді. Жаным, Жазира, вот қайнатаңыздың өмірі ешкімнің басына бермесін тағдыры. Мына әйелінің артында қалған еркекпен тұру өте қиын, мен сені түсінем, бірақ Алладан қайтады. Алладан қайтады. Вот бала шағаңның бақыты үшін, бала шағаңның қыздарына
аталарыңыздың көңілін тапқан әйелдердің ақша потогы ашық болады. Күйеулеріңіз көп ақша табатын болады. Ұлдарыңыз көп ақша табатын болады, бай болатын болады. Балаларыңыздың байлығы үшін, өзіңіздің байлығыңыз үшін, дәулетті өміріңіз үшін ол адамға қызмет етіңіз. Рас айтасыз, менің қызыма мектепке апасы барса, класстастар апаң сұлу екен, жас көрінеді деп айтады екен, соған қызым қуанып келеді. Қыздар, бала білесіздер ме, қалай қуанады? Бұрын мен, өздеріңіз білесіздер ғой, мен деген ең алғашқы еңбек жолымды мұғалімдіктен бастағанымды. Сол мұғалім болып жүрген кезде бір қыздың ата-анасы вообще жұмыс неге келмейді, ата-ана жиналысына келмейді, келмейді. Ол кезде телефон жоқ. Прям деген ана шпилькамды киіп алып, ана кісінің үйіне бардым ғой. Ана тас-тас шпилькамның бәрін бір-бірін шығарды. Үйіне бардым. Сіз деген осы мынау оқу жылы басталғанына жарты жыл болайын деп қалды. Бір ретте жиналыста көрген жоқпын. Сізбен танысайын деп келдім десем, қызым маған жиналыс болғанын айтқан жоқ дейді. Қалай айтқан жоқ, бірнеше рет жиналыс болды, сіз бір ретте келген жоқсыз деймін ғой. Содан кейін қызын шақырып алдық та, аты Жанат болатын. Жанат, келе қойшы мында, сен неге мамаңа не қылмадың, жиналыс болатынын айтпадың? Мамамның қолы бос емес, келмеймін деп айтты, деп айтып жүрдің ғой маған, деп мен сөйтіп сұрасам, ана қыз бүйтеді ғой, өйткені мамам әдемі емес дейді. Представляете, вот балаға кәдімгідей травма. Біз оған мән бермейміз. Өткен мамам әдемі емес. Енді әдемі емес болғанда, мамасы жасы келген кезде қартайғанда туып алған ғой. Басқаларының мамалары жап жасы өрімдей, жап жасы сұлу. Анау, өткен мамам әдемі емес. Балалар мені келе кетеді, мен мамамды көрсеткім келмейді. Бұл баламен жұмыс жасау керек қыздар. Бұл қараңыздаршы, сонда деген сіз балаңызға мотивация болуыңыз керек, балаңыз сізге мотивация болу керек қой. Мен қазіргі менің мотивациям немерем. Қыздар, жайдақ әңгімені көп айтып кеттім ба? Мен де бүгін тыңдап отырмын дейді, сіз жақсы көреміз. Жақсы көрем, жақсы көрем, мен де жақсы көрем. Ұнап жатырсыз дейді. Енді үзбей оқитын боламын сізді дейді. Қыздар, мен тікелей эфирларым күшті өтеді, тікелей эфирларым. Енді посттарыма лайк басып, кішкен комментарий жазып қойыңыздар, мен мына жазуды өте ұнатпаймын да. Мына айтқан кезде жүрекпен айтамын, сіздердің жүректеріңізге жетеді оны деген прям признаю сіздердің алдарыңызда. Енді инстаграмның актуальнылығы үшін әйтеуір посттарды жазам, бірақ адамдарға ұнап жатады. Бірақ эфирді жақсы көремін ғой. Ютуб каналыма жазылыңыздар, марафондарыма, вебинарларыма қатысыңыздар, тікелей эфирлеріме қатысыңыздар. Вообще эфирді жақсы көрем. Енді мына ораза айында эфирге жиі шығып жүрмін. Негізі мына жаңадан қатысып жатқан қыздарға құлақтарын алтын сырға деп айта кетейін. Менде сәрсенбі және жұма күндері осы парақшада не бар? Мына ораза біткеннен кейін қайтадан қолға алам. Тегін вебинар бар. Тегін вебинар сабақтар, мына ақыл сабақтан да керемет сабақтарымды мен тегін беремін. Жұманың құрметіне беремін және сәрсенбі күні беремін. Аптасына 2 рет тегін вебинар беремін. Естісе болды, құда құлағы әдемі дейді. Қыздар, мен ойлаған мынаны бар ғой. Мына адамның құлағы не үшін қалқаң болатынын зерттеп тастадым. Себебі адамның басының формасына байланысты екен. Менің басымның формасы мына жағы узкида, мына жағы узкида, былай қаратай, бүйтіп жақпақ болып келеді да. Сонда соған орналасқан құлақ қалқаң сияқты болып көрінеді. Негізінде құлағым қалқаң емес, просто басымның формасы сондай. Ана құлағы қалқаң деп мен сияқты страдать ететіндер болса, вот өздеріңіз бастарыңызды зерттеп көріңіздерші, шынымен сондай болады екен. Ол балдақты мен сатып алғанмын деп сіңілім алды, сонда не істейміз? Қыздар, вообще жақсы өмірге программа қою керек, оны лақтырып жіберу керек, или вот керек адамға беру керек. Өткендегі менің күйеуім аяғы пәйтпәй тез жақсы болып кетті, Аллаға шүкір. Әйтпесе екі жерден кәдімгідей деген открытый перелом болды, ана сүйектері бүйтіп-бүйтіп шығып тұрды. Қалай аяғы жақсы болды? Тура керек адамды прям Алла Тағалам өзі жіберді ғой. Сендерде балдақ бар еді ғой деп бір таныстарым сұрады, не болды деп, анандай бір танысымыз сөйтіп аяғы сынып жатыр деп, оймай апарып бере ғой деп қуана-қуана, ойбай жаңа ғой, оны мен ақшаға сатып алғанмын деп қара. Мен енді мен сатып алған жоқпын, балдақты қыздар білетін несін, историясын сразу беріп жібердім. Вообще ондай нәрсені үйде ұстамаңыздар. Жолдасым керемет жан, бірақ жолы болмайды. Неге? Ата-анасынан кешірім сұрасын.
ата-анасы тірі болса тірідей кешірім сұрасын, жағдайын жасасын. Ал бұл өмірде жоқ болса Құран оқытыңыздар. Маған да ұнайыс дейді. Бүгін басталды ма марафон? Я, қыздар, бүгін басталды. Вы супер, я ваша поклонница дейді. Рахмет жан. Сұлулық туралы айтыңызшы. Адамның бетінің сұлулығы ішкі жан дүниесінің сұлулығының көрінісі. Бетіңізді үйкелеп, қымбат-қымбат масканы жағып, қымбат кремді жаққаныңызбен не пайда? Ішкі жан дүниеңізде негатив толып тұрса, іштегі негативтен арылмай, іште сабырлылық, іште мейірімділік, іште жанашырлық, іште бір қандай бір ғажайып күйді орнатпайынша бетіңіз әдем болмайды, қыздар. Көзіңіз әдем болмайды, көзіңіз күлмейді. Адамның көзі жанып тұру үшін, мен байқастар ма қыздар, менің бұрынғы осыдан 4 жыл бұрынғы видеоларымды көріп қыздар айтады, сол кездегі видеоларыңыздан қазір әдемісіз деп. Неге? Өйткені вот мен жылдан жылға сіздерге махаббатымды беріп, мендегі бар махаббат сіздерге берген сайын көбейіп, менің көзім жанып, өзім жанып бара жатырмын. Түсінесіздер ма соны? Вот адам жасара береді, жасара береді айналасына шуақ шашқан кезде. Әдемі сөйлейсіз. Сол комментарийға жазғанды ұнатпаймын сөйлегенді дейді. Менің жасым 70-те, сізді YouTube-та тыңдаймын дейді. Күшті. Кимейтін аяқ киімді кімге береміз? Жалпы менің марафонымның принципі бойынша мен кімге бер деймін. Біз көбінесе бір керек емес дүниемізді туысқандарымызға бергішпіз. Ой, ақшаға келген, ой, қымбат дүние бір ақ рет келді, сен киіп ала қойшы, сен киіп ала қойшы деп туысқа берген жақсы, бірақ танымайтын бөтен адамға берген эффектісі вообще күшті. Мына марафонның алғашқы тапсырмасын айта берейінші, жарайды. Мына үйдегі керек емес дүниелерді 30 әр бөлмеден керек емес 30 затты, мына қара пакет бар ғой, соны аласыз да қара пакетке жинайсыз. Мысалы, кухнядағы несі ұшқан чыны, иә, біреу болып кетеді. Одноразовый 10 вилка жатса, қолданылмай сарғайып жатса, ол 10 вилканыз біреуге ғана саналады, 2. Одан кейін тағы-тағы керек емес коробкалар, иә, вот сырт әдемі екен, қорап әбет екен деп керек емес пустой коробканы жинап қоясыздар ғой, пустада шақырады. Пустой коробка, қыздар, пустада шақырады. Соның бәрін лақтырыңыздар. Егер тіпті қимай бар жатсаңыз, оның ішіне бірдеңке салып қойыңыз. Бір тал кәмпит болса да салып қойыңыз. Соның бәрін лақтырасыздар, жинайсыздар, пакетке жинайсыздар. Егер сізге не қылмайтын, жылулық сыйламайтын, сізге бір қажет емес болып тұрған дүниелерді лақтырған кезде, маған керек емес, вот лақтырам дегенде, сыртына вы можете вот жазып қоюға, қағазға жазып қойыңыз, мына жерде чистый киімдер, таза киімдер деп апарып мусорканың қасына қойып қойсаңыздар, нағыз керек адамдар алады. Ал біз туысқа берген кезде навязывать етіп береміз ғой. Мынаны алып кетші, ақшаға келген. Олар от души алмайды, қыздар. Вот шынымен де керек, туысыңызға керек екенін білсеңіз беріңіз. Бірақ жаңағы туысқа беретіннен бөлік 30-30 нәрсені прямо кімге кетіп бара жатқанын білмей ақ далаға барып қойып қойыңызшы. Адамдар алып кеткен кезде қандай бір туысқа бергеннен бөлік рахат сезімде боласыз. Күйеуіме порча на одиночество жасалған қалай көмектессем болады? Энергияңызды көтеру арқылы көмектесесіз. Балаға, байға, енеге, бауырға, әкеге, бәріне әйел адам тек қана өзінің энергетикасы арқылы көмектесе алады. Сәрсенбі жұма кешкі сағат 10-да, қыздар. Мен бүгін енді кешігіп шықтым. Вот хороший идея айтып жатыр. Қарттар үйіне апарып беріңдер балдақтарды дейді. Қайтыс болған адамның киімін қайтеміз. Оны үлкен кісілер қайтыс болған адамның киімін таратқызады ғой. Ал енді киюге жаңа құнттамайтын, енді бір ескіріп кеткен киімдер болады, оларды өртеп жіберу керек. Қайтыс болған адамның киімдерін кәдімгідей Құран бағыштап бір сүреңізді оқып жіберіңіз де өртеп жіберіңіздер.
Алла разы болсын дейді Ахмет қазы. Өт әңгімелер тартымды адам екенсіз, энергияңыз жағымды, бір тікелей эфиріңізді көргеннен ұнадыңыз дейді. Рахмет қыздар. У вас потрясающая энергетика. Я знаю, жандарым сол. Бесікте бір жаққа қарап жатқансыз да дейді. Бесікте жатқаннан емес қыздар. Жалпы бастың формасы сондай, түсініп тұрсыздар ма? Күйеуім көп ішіп қызғанады дейді. Білесіздер ма, ішкен адамның күнделікті өмірде айта алмайтын нәрсесі бері қарай шығатын. Ол ішкен кезде ғана қызғанбайды, ол постоянно қызғанып жүреді сізді. Просто ішкен кезде соны сыртқа шығарады. Бұл бір. Екіншіден, қандай адам қызғанады? Самооценкасы төмен адам қызғанады. Күйеуіңіздің самооценкасын көтерумен жұмыс жасаңыз. Самооценканы қалай жұмыс жасаймын десеңіздер, YouTube каналымда өзіндік бағаны көтеру жолдары деген нем бар, видеом бар. Бүгін медитация жасатасыз ба дейді. Медитация жоқ қыздар, уақыт аз қалды ғой қазір. Берсеңіз міндет қалып алады киімді. Вот настоящий нуждающийларға беру керек қой. Туысқандар вот көңілін қимай ала салады. Даже өзіне керек болып тұрса да, алады да сіздің алдыңызда өзін бір түрлі сезінеді. Вот это дискомфорт никому не нужно. Өзі сұраса беріңіз, вот сұраса беріңіз. Ал сұрамаса тықпалап ақшаға келген дүние, ойбай жап жаңа деп тықпалаудың керегі жоқ. Қыздар, ақшаны түнде санауға болады, бірақ айнаның алдында емес. Айнаның алдында санап көбейткіңіз келсе, күндіз ғана санаңыз айнаның алдында, ал түнде айна жоқ жерде санай беруге болады. Жатарда күйеуіңізбен бірге санаңыздар. Үй тұрып жатыр. Үйдің жанындағы көршілердің иті ғой қыздар, терезе ашық тұр. Медитация жасатыңызшы дейді. Жеке қабылдайсыз ба? Қабылдаймын қыздар. Керек емес зат 30-дан аз болса бола ма? 30-ға жеткізген жақсы әр бөлмеден. Оны әр бөлмеден тастаған кезде қыздар, тек қана өзіңізге қатысты бөлмеден тастайсыз. Енеңіздің бөлмесіне кіріп алып, мен мына жерден 30 нәрсені алып кетуім керекпін деп байбалам салып жүрмеңіз. Өзіңізге қатысты пространство. Мысалы, бір бөлмеде сіздің туыс бауырыңыз келіп, бір бөлмеңізде тұрып жатса, оған кіруге болмайды. Енеңіздің бөлмесіне кіруге болмайды. Енеңіздің ойбай, үйінен келген әке-шешесінің жасаған жасауларына тиісуге болмайды. Өзіңізге тиісті дүние. Это майо деген нәрселерді лақтырасыздар. Ол бір. Екінші қыздар, бұл мен сіздерге дәл қазір бүгінгі басталған марафонның тапсырмаларын беріп отырмын. Руыңызды айтыңызшы дейді, албамын. Қыздар, мына жүрген Құралай ханымдарыңыз, мен, Жанар Байсемізова үшеуміз албамбыз. Отыз атты өртеуге бола ма? Беретін адам таппасаңыз өртеу жіберіңіз. Қалай папа мен мамадан қайтыс болған киімді киме деп алып қоюға болады? Егер ол кісілер өздерінің кигісі келіп тұрса, кие берсін. Мысалы, жасы ұзақ болған кісілерді ырымдап, жасымыз ұзақ болсын дейді. Немере шөбере сүйіп өмірден өткен кісілердің киімін немере шөбере киейік деп ырымдап киеді. Ол киіп тастағанда тұрған іштеңке жоқ, просто ол киілмей үйде тұрмау керек киім. Түсініп тұрсыздар ма? Сұрағыма жауап алмадым деген қыздар, ренжімеңдерші, мен ерде миллион комментарий келіп жатыр, шамам келгенше оқу жатырмын. Жыламаңдаршы. Зарплат алғанда үйге қондыру керек дейді, бұл қаншалық дұрыс. Дұрыс, 100% қосылам. Энергетика сізге жұғуы керек қой, өзіңіз оны сезінуіңіз керексіз.
ақша санаған сайын көбейеді деген дұрыс па, иә? Жаңа ғана айттым ғой, миллионға жеткізіп санауды айттым ғой. Отыз затты неше уақытта тазалап тұру керек? Бір рет жасағаннан кейін уже вот шынымен қайтадан загрязнение басталды ау деген кезіңізде қайталауыңызға болады. Точно енелердің нәрсесіне тас. Албандардың қыздары пысық дейді. Албандардың қыздары пысығы пысық. Анаңыздың мекеге киген киімін киіп жүрмін бола ма? Болады, ол сіздің өз анаңыз ғой. Анаңыз, өзіңіздің анаңыз. Просто ол киілмей жатпау керек та. Киіп, до конца киіп тастасаңыз, ода тұрған ештеңке жоқ. Албаның ішінде сәлбенмін. Нарынқолдың негізі атанам нарынқолдығы. Бірақ мен неде Чонжыда туылғам. Себебі белгілі бір себептермен сол жаққа көшіп барған атанам нарынқолдан. Қарыздан қалай құтылуға болады? Ақша потогыңызды ашу керек. Ақша потогын ашуға бұл ғажайыпқа сенген адам қарыздан да құтылады, байлыққа да жетеді. Қыздар ғажайыпқа сеніп, кішкене блондинка болған адамдар. Бұл қарыздан құтылу, ақша потогын ашудың керемет бір техникасымен ылғи да айтып жүрем, тағы да айтайын. Бұл есікті ашып жапқан кезде ақша потогым ашылды деңіз. Холодильниктің есігін ашқанда ақша потогым ашылды. Кошелектің есігін аузын ашқан кезде ақша потогым ашылды. Сумкаңызды ашқан кезде ақша, любой нәрсе, машинаңыздың есігін ашқанда ақша потогым ашылды. Соны әдетке айналдырып алыңызшы. Ақша потогым ашылды, ашылды. Ақша потогыңыз қалай ашылып кеткенін өзіңіз білмей қаласыз. Подтверждение күтіңіз сосын. Подтверждение ақырындап ұсақ түйектен келе бастайды. Соған қуаныңыз. Подтверждение ол не қандай да бір премия болуы мүмкін, күйеуіңіздің зарплатасы көбеюі мүмкін, өзіңіздің зарплатаңыз, аяқ астынан қомақты бір қарыз не алған ақшаны, қарыз ақшаны қайтаруы мүмкін, аяқ астынан бір қомақты подарок келуі мүмкін. Подтверждениені күтіп жүру керек, сол подтверждение келген кезде қуану керек. Ұсақ түйек подтверждение келгенде қуанған адамға тағы да басқа үлкен подтверждение келеді. Бірінің артынан ақырындап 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 подтверждениелер келеді, ақша потогыңыз ашылады, қарызыңыздан тез құтыласыз. Мен Чонжыдамын, Зиома дейді. Чонжының сүмбесіненмін мен. Как забыть прошлое? Осы өткен өмірді жоятын нені мен неге салдым бекен YouTube-қа? Есімде жоқ. Өткенде ғана эфир өткізіп едім. Өткен өмірдің есігін жабу туралы. Ақша потогым ашылды. Керемет айтып жүрмін дейді Жанаргүл. Вот қыздар айтыңыздаршы, вот техникамды нені Дәулетті ханым техникасын қазір эфирдің соңында жасаймыз. Мына жерде 589 адам отырмыз. Барлығымыз бірге жасағанда оның эффектісі мықты болады. Маған 100 теңге алтын кесе ұттыңыз деп шықты дейді. Біз бірінші больницада жатты, одан кейін үйде жатты, енді ол прям открытый переломды деген ішіне не салады екен ғой, мынандай темір салды ішіне, бірақ тез жазылып кетті. Стакандағы су техникасы YouTube-та бар қыздар. Армандар орындалады деп сақталды ғой деймін. Керемет техника. Ал енді қыздар, Дәулетті ханым техникасын жасаймыз мен бірге. Қолдарыңызды білесіздер ғой, былай ұстаймыз. Білмейтіндеріңіз бізбен бірге қайталай беріңіз, үйреніп кетесіздер. Тура жүрегіміздің тұсына әкелеміз. Менің сезімдерім махаббатпен сезіледі. Менің сезімдерім махаббатпен сезіледі. Менің сезімдерім махаббатпен сезіледі.
Менің айтқан сөздерім махаббатпен айтылады. Менің айтқан сөздерім махаббатпен айтылады. Менің айтқан сөздерім махаббатпен айтылады. Менің ойлаған ойларым махаббатпен ойланады. Менің ойлаған ойларым махаббатпен ойланады. Менің ойлаған ойларым махаббатпен ойланады. Менің алған білімім махаббатпен алынады. Менің алған білімім махаббатпен алынады. Менің алған білімім махаббатпен алынады. Осыны күнде таңертең жасаңыздаршы, өмірлеріңіз ақырындап өзгеріп бара жатқанын сезінген кезде маған рахметтеріңізді айтасыздар. Ақбота, ата-анама рахметімді айтқым келеді. Бірақ ұяламын, өте тұйықпын. Хат жазып жіберіңіз. WhatsApp-тан хат жазып жіберіңіз. Қыздар, жаңадан қосылған қыздар, естімей қалғандарыңыз, білмей қалғандарыңыз, естісеңіздер де естеріңізден шығып кеткендеріңіз. Сен білмеген құпия марафоны бүгін басталды, кешкі сағат 9-да. Әлі де кеш емес, көрсетілген номерге хабарласып, тіркелуіңізге болады. Енді супер, керемет, айтарға сөзім жоқ, өзіме ұнайды, керемет марафон, қатысыңыздар. Эфир ұнады ма? Ұмытшақтыққа байланысты бұл памяттің аздығы ғой. YouTube каналында логиканы дамыту техникасы деп сақталған сабағым бар, соны қараңыз. Мен қыздар қанша уақыт отырдым, бір жарым сағат отырмын ғой дейме. Мен қазір эфирді қыздар сақтаймын, посттың орнында сақталып тұрады, со жерден көріңіздер. Тұзбен үй тазалау рас па дейді, рас қыздар. Тұзды бұрын әжелеріміз сырық-сырық деп отқа лақтырып үйді тазалаған, сырық-сырық деп айтып. Мен мамамнан көргем соны. Өзі қалып қойдым дейді жан. Неге постқа саламын? Осы эфирді постқа сақтаймын. Ал қыздар, түндеріңіз тыныш болсын. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Өзіме қандай жақсылық тілеймін, осы қасиетті Рамазан айында мен тыңдап отырған оқырмандарымның бәріне соны тілеймін. Алақандарыңызды жайыңыздаршы. Мен өзім былай бата бере бермеймін, бірақ дәл қазір бергім келіп тұр. Өйткені түнде ғана қадір түні болды. Ол сұрағандарға ол тілеймін, қыз сұрағандарға қыз тілеймін. Баспана сұрағандарға баспана, темір тұлпар сұрағандарға темір тұлпар тілеймін. Келіні барларға келіндеріңіз адалынан болсын деп тілеймін. Немерелері барларға, ұрпағы барларға ұрпақтарыңыз саналы болсын деп тілеймін. Ұрпақтың саналылығы, келінің адалдығы, ата-ананың арманы емес пе? Армандарыңыз орындалсын деп тілеймін. Сонымен бірге үйлеріңізден бақ кетпесін, береке кетпесін, молшылық кетпесін, дәулет кетпесін. Қайда жүрсеңіздер де өздеріңізге, балаларыңызға Алла Тағалам оң жол көрсетсін, оң шешім қабылдатсын. Дұшпандарыңызға таба, достарыңызға күлкі етпесін, істеген кәсіптеріңізге нәсіп берсін. Әр қазақтың қыздары бақытты болсын, бай болсын, дәулетті болсын. Әумин. Қыздар, енді эфирге күнде сағат 11-де шығайықшы. 11, 11 жарым сондай кезде шығайық. Ораза біткенше. Ал ораза біткеннен кейін сәрсенбі, жұма күндері
үнемі шығамыз. Ал қыздар, сәттілік, сен білмеген құпия марафоны басталды, таяқ жерге тасталды. Төменде көрсетілген номерге WhatsApp-қа жазыңыздар, скрин жасап алыңыздар. Подтверждение көп болды дейді. Подтверждение барлықтарыңызда болып жатыр ғой, просто жазып жіберіп отырсыздар, иә? Көптеріңіз жазып та жатырсыздар, рахмет қыздар. Жасай беріңіздер, қажымай, талмай жасай беріңіздер, қиын емес қой. Рахмет жандарым. Ертең де шығам. Сағат 11:30, иә? Ертең қай күн? Жетверг па? YouTube каналыма, Telegram каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Telegram-да тегін медитациялар жіберемін. Күнде жасайтын. Ораза біткеннен кейін азанда жүгіреміз, қыздар.